Muhtar Mırza, jer turalı zanının parlamentke tüsüvünen ne özgerdi? Kalay jer komissiya şeşimderin kabıldadı, solay bu tügöl 11 şeşimderi bu zanğa kirdi. Onu men özüm bakıladım, onu men ana Facebook parağıma şıgardım. Bırak odan kosa menin kazir baska usunustarım var. Birinciden şet elderde turup jatkan kandastarımız üçün biz jerimizin 10%'ın saktap kalımız gerek. Ütkünü kandastarımız erteme keşpe elimizge oralat. Ol bir. Ekinciden bizge aşık kadastır gerek olup. Halkımızga bunday mälimet aykın aşık bolu gerek dep oylaym. Zanda şet eldiklerge jer beru bermeu meselesi tolık anıktalgan ba? Ол мәселе түгел шешілді деп айта алам 5 жылға. Өйткені 5 жылдың ішінде шетелдіктерге жер не сатылмайды, не жалға берілмейді. Латифундизмде нақты қандай шектеулер бар? Мысалы, бір адамның қолында қанша жер болу керек? Бұл жердің көлемінің шектеуі болады. Қазір мысалы латифундистер бірнеше 600-700 tıpta milyon hektar alıp otur yerde. Енді ондай аманы болса болмайды. Өйткені анық нақты нормалар болады. Әр адам қанша жерді ала алады. Сонда сіздіңше қазіргі талқыланып жатқан заңның ешқандай кемшілігі жоқ, халықты алаңдататындай ешқандай мәселесі жоқ. Халықты алаңдататын мынай мәселе, ашық кадастр керек болып тұр. Өйткені мына латифундистерге қарсы нормалар істеу үшін шында да ақпарат ашық болу керек. Егер кадастр жабық болатын болса, онда халық білмейді ғой, мына жер кімнің қолында, ана жер кімнің қолында. Сондықтан ашық кадастр өте маңызды.